Надежда Мельникова жау тылында жүріп, ұрыс салған еліміздегі ең егде партизандардың бірі. Ол қазір Орал қаласында тұрады. Халықаралық әйелдер мейрамы қарсаңында 95 жасқа толған әжей әлі де тың. Беларусь жерінде туып өскен Надежда апай соғыстың ащы дәмін бір адамдай татқан жан. Ағалары майдан даласында көз жұмса, әке шешесі мен сіңлілерін фашистер тірідей өртеп жіберген. Осыдан кейін кеудесін кек кернеген қаршадай қыз қолына қару алыпты. Партизан жасақтарының қатарына өтіп, ондаған жау эшелондарын талқандауға қатысқан. Рейстің астын қазып отыратын едік, жарық ұстатты. Басты мақсат жау паровозын істен шығару. Өткені паровоз аударылса, әскер мен қару-жарақ азық-түлік деген вагондарда төңкеріледі. Біздің командирлер алдын ала қандай пойыз келе жатқанын біліп отыратынды. Знаю, что уже поезд идет. 70 жыл өтсе де Надежда Мельникова сол бір зұлматты еске алғысы келмейді. Майдандағы ерлігінің белгісі көзінің қарашығындай сақтайтын медальдары ғана. 15 жыл бұрын жалғыз ұлынан айырылған ана қазір жанашыр жандардың қолында тұрып жатыр. Очень жалко стало, у нее никого родственников нет. Мен Надежда Александровнаны 40 жылдан бері білем. Отбасыларымызда дос еді. Қартайды ғой, жағдайдан ашарлады. Сондықтан қызымыз екеуміз оны қолымызға алдық. Қызым жұмыста жүргенде күтіп бағып уақытымды өткіземін. Ол кісі отбасымның бір мүшесіне айналып кетті. Одна семья, можно сказать. Мемлекеттік қызмет істер департаменті Надежда Мельниковаға көптен бері қамқорлық көрсетіп келеді. Осы жолда көнекөз қария басшылықтың назарынан тыс қалмады. Департамент өкілдері соғыс ардагеріне сый-сияпат жасап, жылы лебіздерін жеткізді. Ал ғасырға жуық ғұмыр кешкен ананың бар тілек арманы жас ұрпақтың жанды жаралайтын соғыс қасіретін көрмеуі. Рауан Дәлей, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Орал.